Қазақстан Халық партиясының Шымкент қалалық филиалы саяси науқанды ұлы тұлғаға тағзым етуден бастады. Партияның мегаполистегі мүшелері Абай ескерткішіне барып гүл шоқтарын қойды. Қалалық сайлауалды штабының ұйымдастырған Халық партиясы алға акциясын тілші әңгімелейді. Кезіндегі коммунистік қазіргі Қазақстан Халық партиясы үлкен доданың алдында игілікті істі қолға алды. Саяси ұйымның атымен қатар заты да біршама өзгерген. Партия құрамы жастармен толыққан. Науқанның алғашқы қадамын тағзымнан бастаған партия мүшелері алға қойған мақсатында ашық айтты. Біздің енді ұранымыз, партияның ұраны бұл сайлауда халық, жер және әділдік осы ұранмен. Оның ішінде жаңа үш міндет қойып жатырмыз. Үш міндет. Оның біріншісі әлеуметтік мемлекет құру, екіншісі жаңа стратегиялық экономиканы өзгерту стратегиясы жаңа. Үшіншісі мына мемлекеттік жұмыстың ашық болу және мынау жаңағы орындау сапасын соған қамтамасыз ету. Бұл жерде денсаулық саласы және білім саласының қол жетімділігі бар. Содан кейін мына баспана мәселесін шешу толық. Бұл сайлауда мәжіліске үміткер болып 113 адам партиялық тізіммен бекітілген. Қалалық мәслихатқа 3 адам бекітіліп, оған 30 адам сенімді өкіл болған. Оларға арнайы куәліктер берілген. Партия мүшелері науқан алдындағы игі бастаманы жақсылыққа балап отыр. Данышпан Хакім Абайға қанша тағзым етсек те артық етпейді, дейді филиал төрағасы. Кенжехан Дүйсенбі, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.